Касетті Рамазан айымен қатар жарапазан айту рәсімі де басталатыны белгілі. Жыл сайын жаңарып түрленіп келе жатқан салтты оғаш қабылдайтындар да жоқ емес. Ата дәстүрдің бүгінгі сипаты қандай? Жарапазан айтуға дінде қандай да бір шектеулер бар ма? Тілші бейне материалында толығырақ. Жарапазан алғашында Рамазан айының келгенін хабарлау мақсатында айтылған. Әрі исі мұсылманды осы қасиетті мерекемен құттықтауды көздеген. 30 күн оразаға ниет еткендерді сәресіге ояту мақсатына да айтылып келген. Биылғы Рамазан айы ислам және дәстүр құндылықтар аясында өтіп жатқандықтан жарапазан айтуға қатысты имамдардың өз пікірі бар. Жалпы біздің қазақтың дәстүрінің ішінде осы жарамазанда бар. Біз білеміз, бала кезімізден ежелгі біздің аталарымызда жалпы бұл жарамазан деген сөздің негізгі түбірі жа рамазан деген сөзден шығады. Яғни рамазанның келгенін халыққа естіру, түсіндіру. Ал енді жарамазан айту бұл бүгінгі күнде шыққан нәрсе емес та, бұл о біздің ата-бабамыздан келе жатқан не екен, дәстүрімізде бар дүние екен. Жаңа айтып жарамазан келді, бұның өзін сөздеріне қарасаңызда, ішінде мән мағаналы сөздер жатыр да, дінмен ұштастырған. Сондықтан біздің шариғатқа, болмасам қазақтың дәстүріне жат нәрсе емес. Десе де жарапазан айтуды қайыршылықтың бір түріне айналдырып алғандар да жоқ емес. Тіпті күндіз ауызша уақытына жетпей-ақ аялдамаларда әндететіндер де көбейген. Оған қатысты пікірде екі ұдай. Негізі өз ойым жарамазанға дұрыс. Себебі ең бірінші белгісі ретінде рамазанның келгендігінің белгісі. Екіншіден бұл адамдардың бір-біріне деген мейірімін оятады. Және адамдар осы жарамазан кезінде кішкентай бала болсын, одан бөлек кез келген адам болсын, бір сол айтқан өлең жолдары үшін белгілі бір мөлшерде ақы береді. Яғни ол ақсы арқылы оның берген садақасы ретінде де есептелінеді. Яғни адам садақа беру арқылы да өз жолын кеңейтеді деген сөз. Рамазан жайлы негізінен үйге келген кез келген қонақты Құдай қонақ ретінде қарсы алу керек. Ең бірінші кезекте дастарханнан ауыз тигізіп келгеннен кейін құр қол қайтармау керек. Барынша қолдан келген көмектің барлығын тигізу керек. Енді мұсылман баласы үйге келіп тұрғаннан кейін менің ойымша ешқашан бетін қайтарып сыртқа шығаруға болмайды. Тәртіпке бағынған құл болмас. Жарапазан айтудың өзінің тәртібі бар және оны сақтау керектігін дін өкілдері алға тартады. Жасөспірімдерге абзалы түнгі уақытта емес, күн батпай ертерек жарапазан әнін әндеткені дұрыс. Мұнымен жалпы қоғамдық тыныштықта сақталады дейді. Кішкентай балалар түнде машинаның астында болмасам жаңа машинаның жанында автобустарда бір қазақтың дәстүріне сәйкес емес нәрселерді істеп жүрген болса, бұл да енді кішкене ерсі көрінетін дүние да. Сондықтан айтар едім, айтсын, айтпасын емес, бірақ түнде емес, жақсы ма? Бұл қадымы жарық барда, қауіпсіз жерде айтса ешқандай несі жоқ. Баяғыда себебі өзімізде айттық та бала кезімізде. Ауыл-ауылдың ішінде, көше-көшенің ішінде айттық. Енді бәлкім бір заманның тыныш уақыты шығар, бірақ десе де қазір көлік көп, кептеліс көп. Ертең бір жарамазан айтам деп бір бала сондай бір көлік апатына түсіп қалса, бұл да қиын дүние да. Айтамын жарамазан үйіңізге қош қардай ұл берсін бесігіңізге. Жарамазан ертең азан, оразаңыз қабыл болсын ұстаған жан. Әділет Әнуар, Нұрғожа Мамелов, оңтүстік жаңалықтар.